Мен Принглс ханым. Жас жұбайлар бәріңізді би алаңына шақырады. Always and forever. Билеуге қалай қарайсың? Moment with you is just Бұл like сол ма? Хас сұлудың өзі. Жамалған жерлері көздің жауын алады. Бұл қыз сенің туысың емес қой, иә, Фрэнк? Оң қолымның жиені. tomorrow Ай! Ау! will still be the Енді байқадым. Фрэнк сенімен таныстырам деген. Екеуміз қол жиен болып келеміз, алыс туыс. that won't ever Әлбетте, мына бұлшықеттен бірден тануым керек еді. Екі жарты бір бүтін болсын дегені болар. Кездесуге шақырарсың. Кездесуге? Оу, енді ол қалай болар екен? Диджейдің киелі аспабына жолыңдар! Сәнді жақсы көрем. Сен ше? Дракула! Ол өзі қайда кетті? Дракула! Дракула! Драк, ол саған ұнамады ма? Ренжіме, бірақ тым міншілсің ау. Қызбен кездесуге бармағаныңа 100 жыл болды. Менің қамымды ойлағандарыңа әрине рахмет, бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Сезім сыңғыра бір рет беріледі. Достым ау, заман басқа. Қазір сыңғырыңды телефон арқылы ақ таба аласың. Не дейді? О, ша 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 ша. Атай көрме, қол тимейді. Мевис пен Дениске қарау керек. Қонақ үй және бла бла бла. Естідіңдер ме? Ол жаңа ғана бла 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 деді. Мен бла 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 деген жоқпын.